Қарақалпақ дүрданалары Әзербайжанда, Өзбекстан-Әзербайжан достық қатынасының және бір дауамлы көрінісі. Баку қаласындағы Гейдар Алиев атындағы мәдениет орайында март айында ашылуын әзерде тұтылған көргізбеде Өзбекстан Республикасы музейлері экспонатлары орналуы режелестілген. Ітібарлысы онда пайтақтымыздағы екі музейден де әжайып коллекциялар әзербайжалылар дыққатына ұсынылады. Бұл Азербайджан Республикасы пайтақты Баку қаласындағы Гейдар Алиев атындағы мәдениет орай. Көп ұзама, яғни осы жылдың март айында, айне осы орайда, Өзбекстан Республикасы музейлері экспонатларының көргізбесі болып өту режелестірілген. Мақтанышлысы көргізбеден Савицкий атындағы Қарақалпақстан Республикасы мемлекеттік көркем өнер музейінде сақланып отырған Қарақалпақ халқының мәлелігін сәулелендіруші қол өнерлерінен ібарат аял-қыздардың киім-кеншектері тағыну бұйымдарда орын алады. Күлжәһәнге сахрадағы Лобр Нюкс қазинесі атымен белгілі Савицкий атындағы Қарақалпақ мемлекеттік көркем өнер музейі кейінгі уақытлары тез-тез шет елдерде көргізбе өткеруді дәстүрге айналдырған. Міне осы жылы да жылдың басынан біздің музейімізде сол Әзербайжан мемлекетінің бас қаласы Бакуде Гейдар Алиев мәдени орайында кестедегі нағыздар атамасымен көргізбе өткеруді шөлгімдестірді. Һәм соған бүгінгі күнде біздің музейімізден 9 экспонат, яғни халық қол өнеріне тиісті киім-кешектер һәм жергілікті бұйымдары таярланып атырыпты. Бүгінгі күнде осы затлардың экспонаттарымыздың бәрі жүйелестіріліп, сақтандыру жағдайлары жазылып, барлық қауіпсіздік әрекеттері сақталған халда біздер көргізбе істеуге таярмыз. Енді бұл көргізбенің тикарғы мақсаты неден ибарат деген сұрауға келетін болсақ, өз ара туысқан халықтардың кестешілігінің, қол өнерінің, ұлыма ата-бабалар мирасының бір-біріне жүре жақын екендігі, сонымен бірге қандай да бір дәрежеде айырмашылығының бар екендігін салыстыру, сонымен бірге мәдени қатынастықтарды, туысқандық қатынастықтарды бұдан былай да бекемдеу бағдарында жақсы нәтиже беретіні сөзсіз. Әрбір көркем өнер дөрекпесінде сол халықтың тарихы, нағысларында болса сол кестені ямаса зергерлік бұйымын істеген нысанның ой қиялы, шеберлігі һәммесі сәулеленеді. Мінекей осындай қол өнерінің тикары сәулеленген зергерлік бұйымларынан һәйкел, білезік, шар түймелерде еле ешқандай технология рауазданбаған уақытлары Қарақалпақ зергерлерінің ойма ұсылда істеген асыл тастардан қас қойған білезігі, көкірекке тағатын һәйкелі, сондай ақ шар түймелері Қарақалпақ қыз келіншектерінің қандай безену бұйымдарын таққанын, олардың көркіне көр қосумен бірге тұншықтан сақлаушы дуа қызметінде атқарғанлығын халыққа жария ету, айту һәм түсіндіру осы арқылы олардың өнерімен де таныстыруды мақсат еткенбіз. Әлбетте экспонатлар бейбаға тәкірарланбас байлығымыз. Солай екен ұзақ жолларда оларды алып бару, алып қайту әлбетте үлкен жауапкершілікті талап етеді. Әзербайжан мемлекетінің Баку қаласында болып өтетін көргізбеге этнография бөлімінен 9 экспонат әкетіп баратырмыз. Жақында арнаулы қанегерлерменен жолға таярлық жұмыстарын істедік һәм экспонатларымызды алып кетуге таярлап қойдық. Енді Құдай қаласа Бакуға барғаннан кейін мен ол жақта Гейдар Алиев музейінің қанегерлерімен біргелікте сол өзіміздің апарған экспонаттарымызды жан жақлама көріп тексеріп һәм соларға тапсырып қайтамыз. Міне бұл көргізбеге апаратырған біздердің экспонаттарымыз әлбетте бұл Қарақалпақ мемлекетінің қазинесі. Соның үшін де біз жан жақлама оның қауіпсіздігіне, сақтануы низам қағидаларына әмел еткен алда қатты абайлап асырап апарып сол жаққа тапсырып қайтуымыз керек. Бізге қойылған бірден бір талап осы. Сонда айрықша айтып өту керек, дерлік бір әсірге шамаласы өтмеші бар Қарақалпақстан Республикасы тарихы һәм мәдениеті мемлекеттік музейі жәмәті де бұл жаңалықты үлкен қуанышпенен қарсы алды. Һәм алты түрдегі мүлі тағыншақлар, көк көйлек, төбелік, һәм басқа да этнография бөлімінің коллекцияларын таярлады. Біздің сол Қарақалпақстан Республикасы тарихы һәм мәдениеті мемлекеттік музейі 2022 жылы ең бірінші рет десем болады, сол Қазақстан Республикасының Алматы қаласына көргізбе қойып қайттық. Бұл Алматы қаласындағы сол орайлық музейінде бір ай дауамында 150 экспонатыменен сол музейіміз бір ай дауамында сол көргізбе қойып қайтты. Екінші көргізбеміз бұл Францияның Париж қаласындағы Араб көркем өнер институтында
өзінің бірнеше экспонатлары менен өзінің көргізбесін қойып қайтты. Ал енді болса, бұл үшінші енді ертеңгі март айында болып өтетұғын. Әзербайжанның Баку қаласындағы Гейдар Алиев мәдениет орайында болып өтетін көргізбеге біздерден 6 экспонат таңланды. Біздерден тек арнан таңланған экспонатлар бұл ақ жегде менен көк көйлек һәм біздің халқымыздың қарақалпақ халқының һәм өзбек халқының безену бұйымлары, әйел қыздарының безену бұйымлары таңланды. Дүния жүзіне белгілі музейлер қатарында біздің музейіміздің де өздерінің экспонатларымен, өзінің экспонатларымен қатынасуы біздің музейіміз үшін үлкен жетіскенлік десем болады. Соңғы жылары тікелей мемлекетіміз басшысының қолдап-қуатлау һәм басламасы менен туризм тарауын рауаждандыру, жаңа басқышыларға алып шығу һәм дүния жүздік аренада үрп-әдет дәстүрлерімізді, мүлі колоритке бай мирасларымызды көрсету үшін да ымкәниятлар жаратылып отырғандығы сырт елдер менен бірге сесулерде көзге тасланады. Әзербайжан Республикасындағы өткерілетін көргізбеде міне осылар қатарында.